Көңілім қайтты достан да, дұшпаннан да. Алдамаған кім қалды тірі жанды. Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім. Жалғыз жарым болмаса анда-санда. Пайда үшін біреу жолдас бүгін таңда. Ол тұрмас бастан жыға қисайғанда. Мұнан менің қай жерім аяулы деп, бірге тұрып қалады кім майданда. Ендігі жұрттың сөзі ұрлық-қарлық. Саналы жан көрмедім сөзді ұғарлық. Осы күнде, осы елде дәнеме жоқ. Мейірған мәз болып қуанарлық. Байларда мал қызығын біле алмай жүр. Жаз жіберіп, күз атын міне алмай жүр. Сабылтып, күндер ұлатып, із жоғалтып, ызаменен ыржиып күле алмай жүр. Саудагер тыныштық сауда қыла алмай жүр. Қолдан беріп, қор болып ала алмай жүр. Ел аулақта күш айтқан топта таңған. Арсыз жұрттан көңілі тына алмай жүр. Естілерде ісіне қуанбай жүр. Ел азды деп надандар мұңаймай жүр. Ала жылан ашбақа көпілдектер кісі екен деп ұлықтан ұялмай жүр. Бектікте біреу бекіп тұра алмай жүр. Одағы ұры-қарды тыя алмай жүр. Қарсылық күнде қылған телі тентек, жаза тартып ешбірі сұралмай жүр. Қарындас қара жерге тыға алмай жүр. Бірінің бірі сөзін құм алмай жүр. Құда тамыр тоз шарын қатын балаң, олар да бір қалыпты бола алмай жүр. Бір күшті көп тентекті жыға алмай жүр. Іште жалын дерт болып шыға алмай жүр. Арақ ішкен, мас болған жұрттың бәрі не пайда, не залалды біле алмай жүр. Қыс қыстауын қып-қызыл ол бір пәле, оралып ешбір шаруа оңалмай жүр. Жасы кіші үлкеннен ұялмай жүр. Сұрамсақтар нәпсісін тыя алмай жүр. Сәлем борыш, сөз құлық болғаннан соң, қандай жан сырттан сөз боп сыналмай жүр.